мықты бір политике қарасаңыз, сіз өзіңіз оның бойындағын алып отырсаңыз ба, әлде жиіркенесіз бе оның қылықтарына? Политика это культурная проститутка дейді. Жалпы проститутка болғым келмейді дейсіз ғой. 101 теңге ұлт бар екен, 101 теңге ұлт күніне 100 рет шаңыраққа қарау керек. Нұрлан өзінің өтеуін өтеді, түрмесінде отырды, ақталып шықты. Ол барып ол шешенің баласын өлтірген жоқ ол жерде. Ол сол жаңағы айғашудың ортасында болған. Енді гранатамен жарған, гранатаны сен гранатаны сатып қайма кезде сатып аласың қасым сен үшін. Бармай үйінде граната. Ал қазақтың баласы барып не бір ұйғырға, не бір орысқа, не бір шешенге қол тисе, бүкіл қазақ жаманбыз біз. Бүкіл қазақ жауап беруіміз керекпіз. Мен соны түсінбеймін. Қазақстан негізі түрменің отаны бұл. Карлак, Алжир басқасын айтпай қояйын, е? Мына жақта біздің Жаңғыздан бастап, не деймін, Алтайдан бастап Атырауға дейін түрменің орталығы болған. Неге осы жалпы өнер адамдар біз халықтың адамымыз, халықтың адамымыз дейді де, бірақ жеме-жем деген кезде халықты ұмытып кетіп жатады. 100 грамм ішсем басқа адам боламын. Мен күнәм көп. Сонда да мен кешірім көп сұрайын. Қандай күнәлер көз жасқа көп қалдыңыз? Өтірік айтудан бастап әкеммен ұрысқан кездерім болды. Достарыма қарамай қойған кездерім болды. Бауыржан шоуда жүргенде кеудемізге нан пісіп, маңайымызды қырып кете жаздаған кездерім болды. Актерлік шеберлік тұрғысынан қайсысын мықты деп бағалайсыз? Уәлибек Әбірайымов әлде Бауыржан Ибрагимов? Мен жігіттер, пожалуйста, алыңыз. Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта. Қашанда бетке айтатын, сол үшін көпшілікке жаға бермейтін өзіндік бір орны бөлек театр және кино актері, продюсер Алмат Сақатов. Сізді көргеніме шын жүректен қуаныштымын. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Жалпы қала қуаныңыз қалай? Тәубе жаман емес. Енді бірінші адамда тәубешілік болу керек. Екіншіден әкеміз үйреткен сабырлықты көп нәрсеге қайта-қайта күйгелектеу бермеуді үйреткен, сондықтан да мен үшін бұл қазіргі болып жатқан жайт. Оның ішінде жаңағы виті бар, иті бар, ковиді бар дегендей, соның бәрінен осы жақсылықпен өтіп келе жатырмыз айту. Мен енді ашық айтайын, шын жүрегіммен қуаныштымын өзіңізді көргеніме. Жаңада айтып отырмын ғой, сіз басқаларға қарағанда жігіттің сырттанысыз. Бізде анау енді тапшаның астына кіріп алып әңгіме айтатын азаматтар қаптап кетті қазір. Сіз ондай емессіз. Сондықтан алғысым шексіз бүгінгі ұсынысым қабылдағаныңызға. Сізге сұрағымнандай, бізде ресми билік жалпы бүгінгі таңда ұлтаралық достықты жиі насихаттап айтады, өзіңіз білесіз. Бірақ елімізде естіп жатамыз, осы ұлтаралық кикілжіңдер өте көп болып жатады. Осы кешегі Қордай болсын, Еңбекші Қазақта болған оқиға болсын. Сол өзіңізге бір сұрақ қояйын деп едім. Осы Нұрлан Ахметов деген азаматымыз, арысымыз өзіңізге кім болады? Қайтыс болған кезде жаназасында өзіңіз керемет бір қабырғаны қайыстыратындай сөз сөйледіңіз, естіп жатырық. Бірінші сұрағым сол өзіңізге. Қазақ бір. Қолы басқа ұлтқа ұшы тиіп кетсе жай, бүкіл қазақ жауап беру керек те. Ал қазақты бір басқа ұлттың баласы өлтірсе, оған неге бір ақ адам жауап беру керек? Енді Алла тағала адамға жолдасты көп береді. Өміріміз бір жастан бастап 100 жасқа дейін егер жетсең әрине, оның бәрі жол. Жолдың бәріне жолдастар келеді. Бірақ досты пайғамбар қосады деп қазақ жерінде айтпайды. Сонда менің бір 7-8 ақ досым бар өзі маңдайға бітер. Соның бірі осы Нұрекең болады. Оның мінез құлқы, адамға деген көзқарасы, әсіресе мынау өзінің ұлтына деген, қазақ деген кезде ерекше бір сондай жылылықпен, ерекше бір патриотизмменен, сондай көзқараспен қарайтын жігіттің бірі болады. Пистолетпен келіп атты, автоматпен келіп атып жатыр, жарылғыш зат қойып жатыр. Енді бір күні БТР мен танкімен келіп таптап кеткенше жататын шығармыз осында, қашан келіп өлтіріп кетеді екен деп. Кімде ойлайсыз? Жаман жыл жоқ.
Мен ойлойм, сол 2007 жылғы жа болған оқиға дағы сол кісілердің кімдер кек қайтару жағы. Ол менің біреуге біреуді ренжіте, біреудің бірдеңесін тартып алып, немесе біреуден өстідім, мен мынадай машина міндім, мынандай жылқы сатып алдым деген әңгімесін естімейді. Ол мен ағайдың арасы мынандай болып жатыр еді, сонда келсеші, мынандай бір той болып жатыр, сонда бірге болайық. Ана жақта осындай жақсылық болып жатыр деп сол өзінің қазақилығы менен көзге көрінген жігіттердің бірі болады. Сондықтан да ол өте маған жақын, жүрегіме жақын достың бірі болатын. Енді өмірден өтіп кетті, мен оны басқа ұлттың балалары өмірін қит деп мен тура айта алмаймын. Өйткені ол дәлелденген нәрсе емес. Бірақ енді ойлашы. 5 рет оған жаңағы шақталды. Иә, покушение дейді ғой жаңа. Покушение. Иә. Өміріне қауіп төндірді 5 рет. Кім төндіруі мүмкін? Білмедім мен оның енді жарса мысалы үшін. Иә, түсінемін. Машинамен қағып кетсе, немесе жаңа басынан бір кірпіш өтіп баратқанда басынан кірпіш лақтырып жіберсе деген сияқты білінбейтін байқаусызда өлді деген өліммен өлсе оны біз айтар едік, жолдан дұрыс байқап өтпей ме деп. Машина қағып кетті ғой енді байқамай қалды ғой деп айтар едік. Ал бұл жерде ондай күдік керек жоқ ана өлтірген адамға. Өйткені мылтықпен атты, автоматпен атты, есігін жарды, үйін жарды. Ол үшін адам дайындалу керек. Бірақ қылмыс ашылмады. Иә. Ол үшін сен автомат сатып алуың керек. Әдейі дайындалып, иә, біз бұны өстіп өлтірдік деген бір айыпты өлмен өлу керек болды. Сондай әдейі дайындалған. Енді гранатамен жарған. Гранатаны сен гранатаны сатып алып қайма кезде сатып аласың қасы мысалы үшін. Бар ма үйінде граната? Жоқ қой. Сол сияқты ол әдейі іздеп келген адам. Иә, жалпы сөзіңізді білем, марқұм Нұрлан ағамыз сіз енді 10 жылдан бері ең жақын достарының бірі. 20 жылдан бері, кешірім сұраймын. Осы туралы айтқан шығар енді, 5 рет покушение болды, Алматы жанағы мынандай болды деп. Әрине ол бардық та, әңгімелестік та, күледі ол. Ей, туыстарының айтуы бойынша өзге ұлт өкілдері дейді. Енді оны мен тура өйтіп айта алмаймын, шынымды айтсам. Өйткені менде ол енді біріншіден өтірік әңгіме болуы мүмкін, екіншіден сіз қазір айтсаңыз, ертең Нұрекеңнен Қоқан лоқы көрсетіп, баға покушение жасаған адамдар бәлкім сізге де жасауы мүмкін деп отырсыз ғой. Жүре, мен одан қорықпаймын, мен одан. Ол өміріміз не ол? Мен 53-ке келдім қазір. Енді ар жағында бір 10-15 жыл өмірім бар шығар, Құдай қаласа, егер беріп жатса Алла Тағала. Сонда сол 15 мың жылдың ішінде біреуден қорқып өтемін бе мен? Ол төбемізде тұрған, оның маңдайымда жазылып тұрса қазір. Ол Нұрланның сол күні сол жерде өлуі оның маңдайында жазылған дүниеге келгенде. Барлығымыз дәріленбеген семіз ет жегіміз келеді. Бірақ достар, біз оны қайдан табамыз? Сіздер үшін 24 сағат maltabu.kz сайты жұмыс жасап жатыр. Ешқандай делдалсыз өздеріңізге керекті төрт түліктеріңізге қол жеткізе аласыздар. maltabu.kz сіздер үшін 24 сағат жұмыс жасайды. Енді Алмат мырза, кешірім өтінем сізден. Енді бұл ақпаратты енді азда болса көпшілікке біз дұрыс жағына жеткізбесек, оны басқа ешкім жеткізе алмайды. Өйткені сіз сияқты жақын достар өте аз. Иә, сіз сол кезде жаназасы кезінде сөйледіңіз. Бізден Рамзан Қадыровтың өз кешірім сұрау керек. Это допущение. Біз қазақтың бір азаматын өстіп қия беретін болса, ертең азаматтарымыз қалмай қалады. Неге біз жалтақтай беру керекпіз деп өзіңіздің аузыңыздан шыққан сөз. Мен неліктен Қадыровқа тидіріп айтамыз? Жауап бермеу керек жаңғыз оны өлтірген адам. Оның ана Рамзан Қадыровтан бастап осында келіп диаспорасы келіп мына отырған апайларымыз бенен осы сұлханнан семьясынан ұлынан қызынан келіп кешірім сұрау керек осында келіп. Содан кейін барып келу керек те өмір бойы осы балаларды өсіру үшін ақшасын беріп осыларды өсіріп ары қарай соларға көмектесу керек. Неге ол істемейді? Неге жаңғыз бір бала сотталу керек қазір? Ол сотталады. Ол өлтіруге келген бала, ол соған дайын келген бала. Өйткені ол сол ұлтқа байланысты бұлар кезінде 2007 жылы Нұрландарменен сол ауылда қазақ пенен шешеннің арасында қақтығыс болған. Yeah. Ол белгілі нәрсе. Сонан кейін басталды осы. Нұрланға өміріне қауіп төндіру, покушение жасау деген сияқты содан кейін басталған. Бір емес төрт рет болды. Енді басқа кім деп, біз басқа кім деп ойламаймыз мысалы. Мен өзім сөйтіп ойлаймын. Сол ұлт жақтан келген деп. Яғни ауылды басын басқарып отырған мысалы Рамзан. Оның осы жақта диаспора бар. Мен Рамзанның өзі келсін деп отқан жоқ. Оның диаспорасы бар. Енді қараңыз, қазақта солай ғой. Мен сол кезде айтқам. Егер де
Kazak'tın, ya, mesela şun, Kazak'ta bir orıs, nemese uyğur ursa, ol sol uyğur gana sol jerde cevap beret, nemese sol orıs gana cevap beret. Al Kazak'tın balası barıp, ne bir uyğurğa, ne bir orısqa, ne bir çeşenge kol tiyse, bükül Kazak jamanbız biz. Bükül Kazak cevap berimiz kerek biz. Men son tüşünbeyim. Mesela. Ol, men oylayım, biz kezinde 40-cı, 30, 20-cı yıldan bastap, 40-tın, 50-cı yılğa deyin, osı şaqa, bizden Kazakstan. Biz Kazakstanımızda, Kazakstan negizi türmenin otanı bul. Karlak, Alžir, baskasını aytpaya koyan, e? Mına jaqta bizden Jangızdan bastap, ne deyim, Altaydan bastap, Atırauğa deyin, türmenin ortalığı bolğan. E? Kızıl Ordan bar, baskası bar. So, bizde, sol üçün Respublikamızı ustap oturgan, İspatania jasaytın, Yadırın poligon, jağanğa nenin kosmodrom, basqa degende, sonun bäri biz ipken. Biraq sol kezde bizge kelgen kezde, aşarşılık kezinde. Biz taslaqtırğan joqpız go olarga. Biz nanımızdı bölüp berdi atalarımız. Özdir aytat misal üçin. Qanchama basqa ulttın adamdar aytıp oturat, Qazaqqa rahmet. Biz kelgen kezde bizdi ösüp ösürgen, öndürgen, qaraqan, bizdi kütkön dep aytat misal üçin, e? Sonduqtan da 101 denke ulq bar eken, 101 denke ul kününe 100 ret şağanaqqa qarau kerek. Kay yerde jürüm, kay yerden alğan nandı jeb oturum, kay jaqtan balamdı ösürüp, kay jaqtan qızımdı köyge berip oturum, kay yerden napaqa tawıp oturum, sol ulqa kişigirim bolsa da 0,5% bolsa da olarda rahmeti men ırzaşılığı bolu kerek. E son men son aytayın degem. Sonduqtan da ol endi Nurlan özünün ötöwün ötödi, türmesinde oturdu, aqtalıp çıktı. Ol barıp ol şeşenin balasını öldürgen joq o jerde. Ol sol jañğağa ayğaşuwın ortasında bolğan. Енді бойы ұзын үлкен адам жақсы машинамен мініп жүргенге мүмкін көзге түскен шығар. Бірақ енді ол бар біреудің баласын өлтірді деген мәлімет жоқ мысалы. Сіз қалай ойлайсыз? Қалай өрбуі мүмкін алдағы уақытта? Енді мен мысалы өзім мен негізі мемлекетке сенемін. Мен қазір жас балалар басқаша айтуы мүмкін, иә? Бостандық немесе басқа деп. Мен 90-шы жылы 89 мен енді бұрынғы адаммын ғой, былай айтқан кезде, Советский Союздан өскен. Сол кезде 90-шы жылы парашок, кірсабын, нан таппай жүргенбіз біз. Әйеліміз екеміз көкбазарға барып, шайыр жвачка сатып алып, турба деген жвачкалар болған сол кезде, иә. Соны алып барып, ауылдағыларға барып, мына жерден соларға жұмыртқаға ауыстырып, сармайға ауыстырып тамақ жегенбіз біз. А мен қазір Land Cruiser деген жаңа машина мініп жүрмін. Ол білем ол бірінші Алла одан кейін еңбек қорын арқылы бірақ ол оның ішінде мемлекеттің де несі бар сондықтан да біз мемлекетті бүйтіп біреулер айтады осында ысырып сауға болмайды ол бауыржан атамыз да айтқан тәртіпке бағынған құл болмайды деп иә сондықтан да мен мысалы сенемін мүмкін емес қой енді бәріміз енді бәріміз алып сатар бәріміз ұрлықшы бәріміз емеспіз ғой оның арасында да ол жерде жұмыс істеп жүрген адамдардың арасында да қазақ деген кезде жүрегін жұлып берген жігіттер бар оның арасында да соған шындықты тапқысы келетін азаматтар бар деп ойлаймын жалтақ болып кеткен жоқпыз болса Немеге жалтақтаймыз? Енді жетім бала сияқты болып кеттік қой. Әркім кім менің негізгі шешем екен деп әркімнің бетіне бір қараймыз. Қазіргі таңда. Мен жалтақтаймын. Өз басым жалтақтамаймын. Мен үйімдегі балама да жалтақтаймын. Шешем сасын мені қорқып айтады. Неге сен осындай айтасың? Неге бүйтіп айтыпсың? Өзіңді ойласаш деп сасын мен анам айтады. Өйткені қорқайды. Әр ана өз баласын қорғағысы келеді, иә? Мен түсінемін. Бірақ енді біріншіден неге біз жалтақтаймыз? Өйткені біз дүниеге көміп тастады қазір. Дүние, ақша, тамағымыз дұрыс болу керек. Осы карантин кезінде мысалы үшін, 20 мың теңгеге тамақ ішіп жүрген адам 5 мың теңгеге тамақ ішкенде өзін бір бейшара сезініп қалған кездер болды. Бірақ наны мен шай суы бар ғой. Мысалы үшін, қанағаттан біз алыстап кеткенбіз қазір. Сондықтан да бізге көп керек. Айырылғымыз келмейді. Сатпаған нәрсемізді жақсы болу керек. А жақсы нәрсені бізге бергіміз келмейді. Одан адам тарыла бастайды. Тарыла бастаған кезде ниет тарылады. Мынау мінез құлқы тарылады ол тарылғаннан кейін адам не болады адам қорқақтай а қорқақтық жалтақтыққа қалып келеді ал хандар мырзалар көрдіңіздер мынау пантокрин бұғының мүйізінен жасалған дүние кез келген дәріні ішкеннен гөрі осыны ішкен дұрыс деп ойлаймын ағзаға пайдасы өте зор енді қарапайым халықтың қолына тимейтін дүние еді енді қарапайым халық дәмін татып көрсе болады деген үміттемін енді өзім де бүгіннен бастап ішіп көрсем деп жатырмын мінекей хандар мырзалар көріңіздер алып дәмін көріңіздер жалпы сіз комедийный актерсіз бірақ халық қазір күлетін жағдайда емес емес иә осы жағына келісесіз ба келісемін әрине
Hazır men sahne yok bizde. Halk yok. Konsert koyayık desek, ötken koyuğa bolmaydı. Sonuqtan da men ne arqılı Instagram, Facebook, YouTube de solar arqılı özüm bir küldürüp, anekdot aytıp, jañağı adamların köngül küyin kötörgüm kelet. Bırak endi birine aytayın dep jatsaŋ, bir dosın qaytıs bolıp ketedi. Endi bir aytsaŋ, ikinci dosım aurudan ketti. Tağı birden aytayın desem, küyü balam dünyadan ketti. Men misal üçin osı 5-6 aydın içinde bir ötürk aytpam, bir 15 şaqtı tuusqanım, dosım, tanısım, körşüm, ağayındas adamlar ömürden ketti. Misal 15 şaqtı öyleş. Kay kezde biz adamlarga külkülü nerse aytıp ülgöremiz. Bırak ol bizim mamandığımız. Biz tilimizi tistep oturup, iştegi kaygını ara qaray kömüp tastap. Сонымен қатар, сіз осы өзіңіздің инста парақшаңызда көп нәрсені тұспалдап жеткізгіңіз келеді. Түсінген адамдар. Шама. Иә, саяси мәселелер өте көп. Соның біреуі кейде күлгеннің орнына жылағыңыз келетін сәт жиі болады екен жалпы өзіңіздің. Иә, бұл енді. Сол жерде сіз ана бір қазақ пен Қытай туралы айттыңыз, балдар туралы. Бізде свет жоқ деген сияқты. Президент мәселесі бар ішінде. Көп нәрсені тұспалдап, астарлап жеткізіп отырасыз. Енді сіз өзіңізді жасарыңыз жаса басарыңыз астыңыз Құдайға шүкір. Елімізде өзіндік орныңыз бар. Миллиондаған жастар сізге қарап үлгі алады. Оны сіздің тұспалыңызды кей адамдар түсінбей жатады. Кішкене бетке айтуға қорқасыз ба әлде? Жоқ, бетке айтудан қорықпаймын, егер де тура нәрсе, дәлел нәрсе болса. Біріншіден, екіншіден біз актермыз. Спектакль болады, спектакльге 300 адам келеді. 300 адамның сол спектакльдің ұғуы 300 бөлек. Біз адамдарға өзіндік таңдау беруіміз керек. Ол сенің мен осындай едім, мына стол қоңыр және ағаш деп оқсілерге мен түсіндіруім мүмкін, бәрі ағаш деп отырса, мүмкін бұл ағаш емес, бұл диспидан жасалған шығар. Деген сияқты, оны біз білмейміз. Я сондықтан да оны айтқаннан кейін дәлелді нәрсені айту керек. А дәлелің жоқ болса, ол өсек болады. Сондықтан сол нәрсе болмас үшін мен халыққа өзіне таңдау беремін. Біреу соған көнеді, біреу көнбейді, біреу өзінің фантазиясын арқа жалғастырып, соны осындай болады екен ғой деп айтады. Біреу рас дейді, біреу жоқ. Енді бәріміз бірдей емеспіз ғой. Дәлел дегенге келейікші, бізде шошқа проблемасы көтерілді. Сіз сол кезде бір жақсы бір видеоңыз көріп қалдым. Күшті айттыңыз. Бірақ ана жерде сізде мындай сөз кетті. Бүгінгі таңда қазақтар құдаларының алдына шошқаның басын апарып жатқан күйге жеттік. Бұл біздің саяси былықтың кесірі дедіңіз. Иә. Осы тұрғысында шынымен бүгінгі таңда қазақтар құдаларының алдына шошқаның басын апарып жатыр ма? Жоқ, енді оны көрген жоқпын, бірақ бүйте беретін болсақ жаңағы бұға берсең деген сияқты әңгіме ғой. Иә. Сондықтан да біз егерде иә дұрыс болыпты, соны өсірейік, бүйтейік деп біз білуіміз керек. Біз қазақпыз. Қазақ бұл кезінде мұсылмандық келмей тұрған дада болып шошқаның етін жеді дегенмен қазақты естіген жоқпын мысалы үшін ше ондай уақиға көрмедім тарихтан иә сондықтан да біз және мұсылман халықпыз өзіміз сөйтіп санаймыз иә ал шошқа деген нәрсе ол түбегейлі бізге келмейтін нәрсе мен түсінемін оны сатып шошқа бір туғанда 10-15 балапан туады одан жаңағы торайларынан жаңағы ол көбейеді тез баюға болады бірақ тез баюдың да басқа амалдары да бар ғой қазағымның жаңағы мұсылмандығына тиіспей басқаша да бизнес ашуға болады ғой иә дұрыс қазақта бір сөз бар алтын көрсе періште жолдан таяды деген жай айтпайды қазақ қаншама сен сондай керемет болып тұрған менен де бір күні 5000 теңге көтермеуі мүмкін жерден екінші күні 10000 теңге көтермеуі мүмкін жерден бір күні өтіп баратқанда 5 миллион жатса көтеріп қалуың да мүмкін ананы иә сондықтан да соған біз адамды жеткізбеуге тырысуымыз керек ол біздің саясаткерлеріміздің жаңағы заңда отырған адамдардың соны ұғуына тырысу керек Бүгінде еш жасыратыны жоқ ер азаматтардың тең жартысы простатит ауруына шалдыққан. Соның кесірінен отбасыларының ойраны шығуда. Бүгінде сала мамандарының арнайы көмегіне жүгініп, біз мынадай сиқырлы көрпешені жарыққа шығардық. Егер сіздер бұны алып қолданатын болсаңыздар, жайдақ атқа отырып, құры уақытты жоғалтпайсыздар. Себебі
барлық дүние бұның ішінде қамтылған. Достар, түнгі аламанның алды болыңыздар. Ұятқа қалмай. Жалпы бүгінгі біздің еліміз жүріп жатқан осы саяси көзқарастарға өзіңіздің ойыңыз қалай? Біреу айтады маған, сіз саясаткерсіз бе деп сұрайды. Политик деген нәрсе ғой, иә? Мен саясаткер емеспін, бірақ мен саясаттың ішіндемін. Мықты бір политике қарасаңыз, сіз өзіңіз оның бойындағын алуға тырысасыз ба, әлде жиіркенесіз бе оның қылықтарына? Енді саясаткер деген, политик деген сөз ол өте, қалай айтсам, енді бұрышы жоқ адам ол. Ол жұмсақ, жылт, тайғанақ деген салыстырмалар келеді де, мысалы үшін. Мен неге саясаттың ішіндемін деймін? Біз бәріміз саясаттың ішіндеміз. Өйткені саясатпен, саясатты ойламайтын адам, ол өміріндегі мына өзгерісті ойламайтын адам. Сен оны білуің керек. Сен не үшін, қай үшін, қалай күресуіңді, немесе сол жайында не ойлауыңды білуің керек. Ал енді саясаткерлер ол сонымен, енді мысалы үшін, қалай дәрігер болуға болады, егер де сен сол дәрігердің оқуын оқымасаң, сен туралы, сен сол туралы жақсы білмесең. Сол сияқты сен саясаткер, мен саясаткер емеспін, мен оны өткені білмеймін. Ана саясат не болып жатыр, онда мен бүкіл дүниежүзінің саясатымен қосып, қазақстанның саясатын салыстырып отырып, соны білуім керек. Соны жақсыға қарай ауыстыруым керек. Бірақ жақсы саясаткер бар деп мен айта алмаймын. Айта алмайсыз. Өйткені қиын нәрсе бұл. Ол енді орыстарда айтады, политика это культурная проститутка дейді. Образованная проститутка дейді, келісім сұрайым. Мысалы, сондықтан да сондай нәрселер бар. Енді ол жезікші деген нәрсе, ол жаман нәрсе, мысалы үшін, біздің ойымызша. Демек, Нұрлан Әлімжанның орнында сіз болғаныңыз, сіз бармайды дедіңіз, парламентке. Ай, бара алмаймын ол. Қиын, мен бұл жерде басқарып отыра алмаймын, өйткені мен бір адамның өмірін, оның тағдырына, мен әлсізбін. Біреудің өміріне, біреудің тағдырына, біреудің абы жерде енді бүкіл елдің... Ол үшін сен мансапқа жақын болуың керек. Жалпы проститутка болғым келмейді дейсіз ғой. Енді проститутка болғым келмейді деген, проститутка деген сөзді сіз бұл жаққа қарай бұрмаламаңыз. Проститутка деген сөз, ол жезікші деген сөз. А саясаткерге байланысты айтқан нәрсе, ол мына жақ дұрыс болса, сол жақпен жақсы болады. Ертең біздің саясатымыз дұрыс болу үшін, біз мысалы үшін Қытай халқының қалдына да құлауымызға болады. Ол кезде, дұрыс жарайды, осылар жақсы ғой деп, ол жақтан біз шығатын нәрсе іздейміз. Орыстар жақ қысып бара жатып, сол жаққа, бұл саясат. Сондықтан да... Дұрыс айтасыз, Алматыға өте дұрыс айтасыз. Өнердегі әріптестеріңіздің былығын көріп жатсаңыз, жиіркенесіз ба? Жиіркенбеймін, өкінемін. Өкінесіз ба? Әттең ай деп қаламын. Өйткені кейбір балалардың қандай екенін мен білемін, кейбір балалардың жақсы бала екенін білемін, кейбір балалардың тентек екенін білемін. Керемет, ғажап. Жуырда енді сүрінбейтін тұяқ жоқ қой, Сейфуллин Жолбарыс бауырыңыз, әріптесіңіз, ол кісі де бір сүрінді, жаңалды. Сейфуллин Жолбарыс, кто это вообще? Сейфуллин Жолбарыс, білесің, да? Сейфуллин Жолбарыс. Знаешь, да? А кто он такой, чтоб мне мозги ебал? Я ему что-то плохое начал говорить? Ничего не плохое сказал. Пойдем. Сәкенді мен жақсы танимын. Өмірде бірге жүрген азаматтарымыз. Өте мәдениет жігіттердің бірі. Енді сүрінбейтін тұяқ болмайды дейді, жаңылмайтын жақ болмайды дейді. Сондықтан да осының бәрі мүмкін. Біз енді әртістер эмоциональный адамдармыз ғой. Ішімізге жиналады, оны шығаруымыз керек. Шығаратын жер сахна. Рас, бұл ауру. Мысалы, мен сахнаны сағынып жүрмін. Бір халықтың алдына шығайын деп сағынып неткен емес. Мен ауырам расында да. Өйткені арқам ауырады, басым ауырады. Айтқан нәрсемді шығаруым керек, халықты көруім керек. Ол кәдімгі мынау емделетін сияқты, физический үстіңдегі мынау нәрсені шығарып тастайсың.
халықпен араласқан кезде жаңа. Сондықтан да стресс болған шығар. Енді ішкені дұрыс емес әрине, оны кім дұрыс дейді? Бірақ енді өзің білесің. Біреу айтқан ғой, мен 50 грамм ғана ішемін. Неге 50 десе, 100 грамм ішсем басқа адам боламын. Ауыл иттің баласы қатты ішеді деп айтады да. Сол сияқты енді көп өтіп кеткен шығар бала. Дұрыс. Жуырда театр және кино актері Михаил Ефремов адамға қағып өлтірді. Білесіз ғой. Ол ең бастысы оның еркектігі де Михаилдың. Халықтан мен кешірім сұраймын деді. Мен халқымнан кешірім сұраймын деді. Ертең аға маған басқасы араласпай қойсын, мен қолыммен істеймін, мойнымен көтеремін деді. Ал Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының бұрынғы директоры Ерлан Біләл аға пара алуға оқталды деген айып тағылып, сотта өзінің айыбын мойындады. Бірақ ол кісі халықтан кешірім сұраған жоқ. Сұраған сөзін өз құлағыммен мен естімедім. Неге осы жалпы өнер адамдары біз халықтың адамымыз, халықтың адамымыз дейді да, бірақ жеме-жем деген кезде халқын ұмытып кетіп жатады. Енді сен де салыстырдың ғой екі нәрсені. Ефремов деген ол адам өтірген адам. Ол мен халықтан кешірім сұрадым, мен мойындады, ол сөйтіп айтты деп сен оны дұрыс келіп отырсың. Ол ішпеу керек еді. Іштіңгі рөлге отырмау керек еді. Ол саясаткер, анау бітті, кокаин жекіп жіберді, мынаны ішкі жіберді. Ол ішпеу керек. Ол сол батырлық. Ол адам өлтірген адам. Мысалы, ол үндемеу керек еді, шулатпау керек еді. Бару керек еді де, кешірді ме? Кешірді, кешірмесе бар түрмесінде отыру керек. Отырған жоқ қой, Достойно отырамын деп тұр ғой қазір. А? Достойно отырамын деп отыр. Достойно. Қалай адам өлтірген адам достойно отырмайды. Ол өлтірме, ол уже достойно адам емес. Мен сөйтіп ойлаймын. Құдай басқа бермесін. Орыстар айтады: "Отсумы, я тюрьму не зарекайся" деп, те. Құдай сақтасын. А, Ерланға келетін болсақ, комментарий жоқ, ренжіме. Жоқ дейсіз ба? Иә. Енді мен енді сіз айып етпеңіз, бірақ ол кісі де қолы бұлғанды ғой дегенім ғой. Бенде? Аха. Енді сізге мынандай сұрақ қояйыншы, Алмат мырза. Сізді күнде сұхбат ала бермеймін ғой. Сізбен сұхбат алу ол екінің бірінің мәртебе. Жібер атыңыз. Е, қараңыз. Жалпы Ерлан Біләл мырза қазіргі таңда Абай атамыздың рөлін әлі сомдап жүр, иә? Иә. Қалай ойлайсыз? Осы сол оқиғадан кейін лайықты ма ол кісі? Сол Абай атамыздың рөлін сомдауға. Сіз Нұрмұхан Жантурин деген актер білесіз бе? Мысалы, иә? Өмірде ол кісінің қандай екенін көріп пе едіңіз? Жоқ, естігем. Немесе Мұқағали Мақатаев қандай адам болғанын білесіз бе? Біреулер оны арақ ішеді, қаш болған деп. А біз әлі күнге дейін кітабын оқимыз. Сондықтан да әртістің, актердің өміріндегі жамандығы менен оның құдай берген таланты, сахнадан шыққан образы екі бөлек нәрсе. А ол Абайды ойнағанға лайықты ма, лайықты емес пе? Оны келіп отырған көрерменнің өзі шешеді. Керемет. Құрметті Алмат мырза, осы жерде шынайы жауап беріңізші. Сіз шынайылықты өте қатты жақсы көретін азаматсыз ғой. Сіз егер Құдай өзі сақтасын істі болып жатсаңыз, иә, бірақ содан кейінгі мәселе болғаннан кейін қайтадан кеп Абайдың рөлін ойнайтын ба едіңіз? Ойнайтын едім. Өйткені ол адам түрмеде отыру ол физический нәрсе. Ал сен маған өтірік айта аласың. Мен халыққа да өтірік айта аламын. Иә? Айтқым жоқ. Өліп баратсаң мысалы үшін, иә? Әйеліме де өтірік айтамын. Оны бірақ өзіме өтірік айта алмаймын мен. Сондықтан да әр нәрсе сахнада шыққаның ол өзіңді өзің кәдімгі жерлеу, өзіңді өзің наказать ету, өзіңді өзің орныңа қою. Сондықтан да сен мысалы үшін расында да мен сөйтіп сондай қателік жасадым, расында да осыны істегеннен кейін мен Абайды қайтын ойнап жүрсем, ол мен үшін өте ауыр болар еді, егер де ойнанатын адам болса. Абай атамыздың әруағы кешірмей қоймайды деп ойламайсыз ба? Енді мен білемін, бір алланың бар екенін. Аруақтардың келіп кешірем кешірмеймін деп әңгіме айтатын жайын да мен ол жағынан көп ойлана бермеймін. Ғажап, керемет. Енді біздің ағамыз, сіздің әкеңіз Марат Сақатов марқұм қазақ сатира жанрына қосқан үлесі өте зор. Ол сөзбен айтып жеткізе алмаймыз ғой. Иә, айтар жоқ. Иә. Ол кісінің соңғы айтып кеткен сөздері есіңізде ма? Маған айтқан әкем айтты, балам деді, мәдениет сатып ала алмайсың деді.
Сол сөз әлі есімде жүр. Егер деді, бойыңда мәдениетің жоқ болса, сол мәдениетті тәрбиелеуге, соны шақыруға бір мәдени сияқты денеңде бірден жаныңда бірден келсе, соның маңайына бағы егіп, алма бағын егіп дегендей сондай бір үлкен нәрсе жасауға тырысты. Мәдениетің жоқ адам мәдениет сатып алмайды, сен ол жағынан ойланбай қой деді. Не деген сөзі? Бүгінгі таңда бірақ көпшілікке топырақ шашпай қойын, әріптестеріңіз ренжімесін. Бойында мәдениеті жоқ адамдар мәдениет сатып алып жатыр. Сатып алмайды мәдениет. Сатып алып жатыр. Мысалы. Мысалы. Саунасына апарады. Жоқ, жоқ. Не істейтінін айтпаймын. Мысалы кім? Мысалы керек болса атын айтуға сізге дайынмын. Бірақ біраз беттер бүлк етпейді осы ұрылардың. Мен сасын өзімді мен енді сізді керемет адам деп айтпаймын. Сіз Алмат мырза бар ғой. Мәдениет сатып алатын болса, сіз баяғыда сатып алатын едіңіз. Сіздің үйткен арнамысыңыз жоғарыда басқалардан қарағанда. Ашығын айтайын. Сіз мүмкіндігіңіз бар еді. Бәленбай филармонияны, Бәленбай дүниені бірдеңені басқаруға. Жоқ, сіз достойный азаматсыз. Халтурт етпейсіз олар сияқты. Бірақ халтуршықтар көп көп мойында көріп қой. Ананың атын жамылады, ананың атын жамылады, самазбайсыз. Сен жаңа айттың, көкке топырақ шашпайық деп, иә? Оның бәрі көп емес қой. Оның бәрі енді бір семья болғаннан кейін, бір үй болғаннан кейін алада туады, қолада туады. Сондықтан да әртістердің бәрі, мен мысалы үшін Жұбанышты ондай деп айта алмаймын. Жұбанышты айта алмаймын. Мысалы, иә. Немесе жаңағы Жанатбекті, өзім бірге жүрген балаларым, мысалы, Мұқасанды, мысалы, ондай деп мен айта алмаймын. Тіпті Жанатек мысалы бір жерге отырса көп көрін басқаратын азаматтардың бірі бәрін жаңағы үйіріп алып кететін немесе басқа азаматтар иә бар енді оның арасында байғысы келетін бай болғысы келетін мүмкін ешкімге білдіртпей ақырын пара алып жіберетін кездер де болатын шығар керемет марқұм Марат Сақатов ағамыз қателеспесем түнде қайтыс болды таңға жуық қайтыс болды бестерде кетті бірақ сіз түстен кейін комедийный бір рөл сомдап кеткеніңіз рас па? Жоқ жоқ ол әжеммен болған. Ол әжеммен. Апаммен болған. Мен шалмен кемпірдің қолында өстім ғой. Осы жағын айта кетіңіз. Ол неде болды? Дасорда. Сахнаға шығайық деп жатқанбыз. Түсінген емес сахнаға. Мен енді апам қолында өстім ғой. Сахнаға шығайық деп жатқан кезде бір үлкен ақсақал келді де, енді өзің білесің Атырау. Ол жерде тор айта салады адайлар. Жаңа көп нетпейді. Бетке айтатын азаматтар ғой. Сөйтіп келді де айтты Алмат Сақат деген қайсың деді мен деген Алмат деді ауылда апаң қайтыс болды деді бірақ сіз мен сахнаға шығуым керек міне міне сахнаның шетінде тұрмыз енді әзіл ойнаймыз соны барып ойнаймын автобусқа келемін де жылап жылап аламын да қайтадан киінемін де қайтадан ойнаймын енді ол әртістің кейін оны түсіндім мен әкем де маған айтты мен әкеме бірден звондап үйге қайтамын деп едім әкем айтты қанша концертің бар деді бес концерт дедім бес концертіңді бітірді бірақ кел өлетін кісі өлді тір адам тірлігін жасау керек үйрене бер деді маған мына сұраққа жауап беріңізші аға шынайы болсын бірақ актерлік шеберлік тұрғысынан қайсысын мықты деп бағалайсыз Уәлибек Әбдірайымов әлде Бауыржан Ибрагимов енді он балл деп санасақ екеуін бірдей екеу образ жасаудан мысалы үшін мүмкін нұржанға жетпейді екеуі де нұржанға жетпейді жетпейді нұржан мықты келеді төлендейіп мықты дейсіз иә сіз үшін жалпы Бауыржан Ибрагимов ағамыз кім болады бәкең енді біріншіден ол біздің бастығымыз әлі күнге дейін бастық деп санаймыз бауыржан шығып жұмыс істемей жатса да екіншіден сахналас партнер ұстаз ұстаздығы да бар ол кісінің содан кейін өмірде қалай жүріп қалай тұрып қиыншылықтан қалай шығу керек екенін көп үйреткен жігіттің бірі инста парақшаңызда Бауыржан аға туралы бір постыңыз жоқ неге енді араласпағалы бәкеңмен көп болды ол кісі де жаңағы өзінің бизнесімен кетті сондықтан да мен ол кісінің суреттерін саламын жаңа айтамын бірақ мақтайын десек басқаша мақтамайын десек реніш жоқ сондықтан да мен енді нетпеймін мен киноға келіп тұр жігіттер ренжімесеңдер өліп бара жатырмын келіп тұр иә бір екі сұрақ қалды
Бирек сурак. Бир сурак койчу, сонун жылдан жинде ренжимендирип. Мен казана жаттан кан биракшет. Соңку сурагым. Жараткан менен жүздөшөтүн болсоңуз, не деп кечирим сурай дедиңиз? Мен күнөм көп. Сонтан да мен кечирим көп сурайм. Кандай күнөлөр көз жашка болуп калдыңыз? Өтүрүк айтуудан баштап акем менен урушкан кездерим болду. Достарыма карамай койгон кездерим болду. Бауыржан шоуда жүргөндө кебедимизге нан пысып, майыбызды кырып кете жаздаган кездерим болду. Мен сотко да түшкөн адаммын. Ал да бир кателик. Тизим көп. Сондон бәрін айтып жеткизе алмайм. Ренжимендер. Жалпы интервью өтө кыска интервью. Сиздин айтарыңыз көбөйт. Энди айттырсаңдар айтарым го, бирок керек болсо так, келесиз, кажет жан бол, мен деш, пожалуйста. Пожалуйста, жигиттер, пожалуйста, алыңдар.